Жан шашат күлкі маңайым, қуаныш арайым, жұбаныш сарайым. Отын дайындай қояйын деп балтасын алып талдың төбесіне шығып алып құрғақ жеріне шауып жатса, қолындағы балта түсіп кетіпті. Асты көлеген суға түскен. Тарс етіп. Анау сөйтсе бақырып жатыр дейді. Ей, Құдай, не болды, не болды? Жаңғыз балтам суға кетті. Қыста бала шағаның жағдайы қалай болады? Деп жатса, судан су перісі шығыпты. Су перісі шықты да анаған бұрылып, не болды, бауырым? Неге жыладың десе, ей, жыламай қайтасың? Жаңғыз балта суға түсіп кетті. Ал бала шаға не болады енді жағдайы? Сөйтсе анау айтса, уайымдама, бауырым, ал кеп берем деп суға сүңгіп кетті су перісі. Сөйтіп судың ішінен алтын балта алып шықты да, мынау ма депті. Сөйтсе анау, бұл емес депті ана жынды. Алтын балтаны. Сосын да қазір депті да сүңгіп кетті, күміс балта алып шықты екінші. Мүмкін мынау шығар десе, бұл емес деп қайда балтаны шығара береді екенсің депті. Менікі басқа десе, қазір онда деп ананы топтасып қалған, өзінің балтасын алып шықты. Мынау шығар десе, осы, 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 ырзамын, рахмет, рахмет деп. Сөйтсе су перісі қарап тұрып, сендей адамды мен бірінші рет көрдім деп. Не деген ақ көңіл, таза жүрексің. Ырзалығымнан балтаның үшеуін де бердім саған депті. Алтынын күмісін қосып. Сосын үйіне келгеннен кейін қатынына айтқан. Осындай болды, балта суға кетті, су перісі көмектесіп, үшеуін де беріп жіберді деп. Ой, ой деп ырза болып қалыпты бейшара қатыны. Бірақ таңертең ерте тұрып алыпты дағы, жайлап барып, жаңағы талдың төбесіне шығып алып, отыр дейді. Су перісі шығып қала ма деп. Бірдеңе айтпақшы шығар, кім біледі оны. Сөйтіп ол су перісі де шыға бермейді ғой мына нәрселерге. Сөйтіп өзі ерте келген, азанмен келген. Сөйтіп отырып, қалғып мүлгіп кетті анау. Сөйтіп қалғып кетіп, ұйықтап құлапты суға. Қатын. Сөйтсе қайтадан анау талға шығып алыпты ананы күйеуі. Ойбай, Құдай, не болды, не болды деп. Сөйтсе су перісі шығып, не болды, бауырым? Не болды, бәле болды ғой. Енді қаты кетті суға енді. Жақсы болды ма? Вообще сен шықпай ақ қою керек еді деп. Сөйтсе анау бұл кезде су перісі тұрып айтты, уайымдама, алып келіп беремін деп. Сүңгіп кетіп, судың астынан Мадоннаны алып шықты. Мынау ма депті. Сөйтсе анау, осы депті ғой. Сөйтсе анау, су перісі айтады дейді, сен үшеуге дейін кетіп жүрсің ғой. Сен қалай біріншіден тоқтап қалдың депті. Мен сені біліп қалдым депті, анау су перісі, сені біліп қалдым депті. Қазір мен бұл емес десем, сен екіншіде Алла Пугачеваны әкелейін тұрсың депті. Сосын мен ондай емес деймін, сен сосын менің қатымда келесің, мен осы деймін, сонымен үшеуін қосып жібересің депті. Мен білемін оны депті. Ал енді біздің қатын маған өзіме белгілі, үйге барғаннан кейін ана екі бейшараға күн көрсетпейді ол депті. Кім бұл ол? Шашын жұлып, бетін тырнап, екі күнге қуып жібереді депті. Обал болады екеуінен, обал болады. Қанағат осыған